кешегі видеоның соңын кешке саламын деп жоқ болып кеттім ба қыздар барлықтарыңыз комментарийда күтіп жатыр екенсіздер қашан саласыз не істедіңіздер кешке қызықтарыңызды салыңызшы деп жазып жатыр екенсіздер біз өзіміз жолдан үштерде бардық етімізді барлығын жеп алдық та қарынды тойдырып далаға шықтық даладағы бүкіл әдемі жерлерді суретке видеоға түсіріп алдым қараңыздаршы осындай роза гүлдері әдемі бау бақшалары бар екен ата енесі осы бау бақшаның барлығына огородтарға қарайды екен енді не жоқ дейсіздер ғой қыздар барлығы бар огородта мына бетінде осындай қоралар бар екен қорасында ешкілер бар одан сиыры жылқылары барлығы бар екен мінекей әпкеміз қазір енді кеш болғаннан кейін уже сиырлар келді жайлаудан ә, сауып сүтін алайын деп жатыр мына жерде мен есікті ашпай қорқып тұрмын ғой мә мына сиырға барсам бір тепсе луговойдан бір ақ ғой деп сөйтіп әрең дегенде кіргесің ғой қасында қайынісі бар екен енді көмектесіп тұр мына сиырды сауатын кезде міндетті түрде екі аяғын және құйрығын бірге қосады екен әйтпесе құйрықпен шапатаң етіп бір ақ ұрады екен басынан сөйтіп ә, осылай отырып алды ыңғайлы болып сөйтіп әпкеміз сауды біз мына жақта тамашалап тұрмыз ғой мен негізі өзім сиыр саудан қорқамын шыны керек ше сіздер қорықпайсыздар ма мына ә, жерде сестренкамда сіңілім де қорқып тұр менде қорқып қарап тұрмыз ғой алыстан ше тамашалап уже жартысын сауып болғаннан кейін өзінің бұзауын жіберіп кішкене ә, идіріп алады екен ана несін ше сүтін содан кейін барып қайтадан сауады екен оның жұмысы да көп екен ғой негізі сиыр баққаның да бізге анандай қарағанда оңай көрінеді де осылай бұзауын берді мен мына жерде сүтті ұстап тұрдым осындай кішкене жарты шелекке жетер жетпес толды одан кейін барып тағы да шығарады екен негізі біраз сүт шығады екен бір үш төрт литрдей ше бір сиырдан сөйтіп кеш батты өйстіп жүргенде улап шулап бала шағамен далада кірлерді жуып алдық одан кейін тапчанға отырып күшті қою шайымызды ішіп әңгіме айтып ананы мынаны айтып бұрынғы кездерді айтып қызықты кеш өткіздік енді ертеңгі күннің жалғасын салайын ба